Сәлем достар, қалайсыздар? Бүгін мен өзімнің бір керемет состояние дейміз ғой, сонымен сіздермен бөліскім келіп отыр. Мен қазір міне керемет жаттығуларды бітіріп, қарасаңыздар қызарып, терлеп, энергияға толы болып отырмыз. Мен осы декреттік отпускыдан жұмысқа шыққалы осындай бір өзімнің денеме көңіл бөлгім келіп, көптен бері осындай денеме қандай нәрсе жасасам екен деп көп ойланып жүрдім. Және де осы центрдің ашылғанына өте қатты қуанған кісілердің бірі мен болармын. Себебі жұмысымның қасында және де таңғы уақытта өте маған қатты ұнады және ыңғайлы. Сонымен қуана жүгіріп келдім. Білесіздер, қанша уақыт үйде баламен отырғандықтан денеміз өте қатайып қалған, көп нәрсе, көп жұмыс қажет етті. Келген моментте мен шынымды айтсам таяқ құсап тұрдым. Көтер десе қол былай, түсір десе былай. Міне өздеріңіз көріп отырғандай, қазір екінші ай ғана бітіп жатыр. Бірақ та мен өзімнің денемді сондай қатты жақсы көремін. Денемді сондай қатты қалай айтсам болады, өте сезінемін. Иә, дұрыс айтасыз, сезінемін. Қимылым, іс-әрекетім, күнделікті тұрып, киінгенде, жүргенде, тойға барып билегенде мен өзім танысанам, өзімді өзім жақсы көріп, өзіме деген бір махаббатым ашылып. Өйткені мына 1,5 сағатта сен өзің денеңе, өзіңе арнағаның үшін өзіңе сондай риза боласың, көп энергетика аласың. Және де осыдан да енді білмеймін, Ұлдана апайды қатты мақтағым келіп отыр. Себебі адаммен жұмыс істеу өте оңай емес. Өзім де сондай саладамын. Бірақ та Ұлдана апайымыздың подходы әрбір адамға, сосын жаттығудың үйретуі, жасатуы және де керемет көңіл күймен күтіп алып, көңіл күймен шығарып салуы мен үшін үлкен бақыт. Мен гимнастиканы сағынып және апайымды сағынып келетін жандардың бірімін. Ұлдана ханымды бір құшақтағым кеп, көргім кеп. Өйткені әйел адамға тән керемет қасиеттері бар. Әрбір жанды бөлек ерекше түсіне алады. Және де ең бастысы мына біздің денемізбен керемет жұмыс жасауды біледі. Сондықтан нәзік жандар, өздеріңізге бар болғаны 1,5 сағат арнап, бүкіл күндеріңізді сәтті, көңілді, энергияға толы өткізуге шақырамын.